Елбасы аманаты елдіктің жеті тұғыры. Елордада осындай тақырыппен өткен дөңгелек үстелде саясаттанушылар мен ғалымдар тәуелсіздіктің 30 жылында жеткен жетістіктерін саралады. Қазақстан Республикасы президенті жанындағы Қазақстан стратегиялық зерттеулер институтының директоры Зарема Шаукенова қазақстандықтар үшін тәуелсіздік жай ұғым емес екенін баса айтты. Оның сөзінше мемлекетіміз әлемде қолда бар ядролық арсеналдан бас тарта отырып, азат әлем құру үшін тек саяси ерік-жігер ғана қажет екенін дәлелдеді. Закрыв Семипалатинский полигон. Семей полигонын жабу арқылы Қазақстан әлемде жүргізілген барлық ядролық сынақтардың төрттен бірін тоқтатып қана қоймай, одан бас тартудың жаһандық үрдісін қалыптастырды. Бүгінде әлемнің 88 мемлекеті ядролық қаруға тыйым салу туралы келісімге қол қойды. Біз адамзаттың осы жетістігіне қосқан үлесімізді мақтан ете аламыз. Ал қолданбалы этносаяси зерттеулер институты директорының орынбасары Айгүл Садуақасова бірлік пен келісім елдігіміздің мызғымас тұғыры екенін баса атап өтті. Көп этносты Қазақстан халқы үшін этносаралық және конфессияаралық татулықты сақтап қалу мәселесі маңызды екені сөзсіз. Қазақстандағы басты стратегиялық ресурс этносаралық келісі мен жалпы ұлттық бірлік деп білеміз.